Жамбылдық полицейлер бір күнде 1,5 тоннадан астам марихуана тәркіледі. Бірінші, су станциясы маңында жалпы салмағы 920 келі кептірілмеген қарасора жинап қойған 38 жасар жергілікті тұрғын ұсталды. Оны табуға қызметтік иттің көп көмегі тиді. Тура сол күні облыстық есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасы мамандары Кендір 2012 шарасын өткізу барысында Мерке ауданы Тәтті ауылы маңында тағы бір аудан тұрғынын қолға түсірді. Ол 640 келі есірткіні орып, өзінің айтуынша жеке пайдалануға дайындаған екен. Кейін белгілі болғандай, бұл азамат есірткіге әуестігі үшін бірнеше мәрте жазаға тартылған болып шықты. Екі рет есірткі затын сақтағаны үшін сотталған, және де бұзақылығы үшін сотталған. 2011 жылы ұрлық үшін қамауда болған. Қазіргі таңда құқық кодексі бойынша бұл кісіге 7 жылға дейін бостандығынан айыруы мүмкін.